Ассаламу алейкум, қайырлы күн. Бастарынаның тікелей эфирінде Азамат Әбілқайыр және сурдоламада Жанбота Сәрсенбаева. Бүгін Алматыда дәстүрлі цифрлық форум басталды. Осымен үшінші мәрте өртіп отырған халықаралық шара биыл жаһандық экономиканың цифрлық болашағы тақырыбын өзегеткен. Қазір әріптесім Гүлжан Көленқызы форум барысы туралы тікелей эфирде айтып береді. Гүлжан, бүгін форумда талқыланатын маңызды тақырыптар қандай? Қайырлы күн, Азамат. Халықаралық форумның алғашқы отырысы жабық форматта өтті. Онда Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер Қазақстан, Армения, Беларусия, Ресей, Қырғызстан елдерінің үкімет басшылары цифрлық технологияның жаһандық экономиканы дамытудағы рөлі туралы ойларын ортаға салды. Еліміздің үкімет басшысы Асқар Мамин жалпы осы жасанды интеллект технологиясын бірлесіп дамыту үшін одақ аясында қажетті шараларды қабылдау қажеттігін атап өтті. Бұл елдердің бәсекеге қабілеттілігін арттырады деген мүмкіндік сондай ой бар. Жалпы үкімет басшысының айтуынша жасанды интеллект технологиясын пайдаланудан экономикаға түсетін пайда жылына 25 миллиард теңгеге дейін жетеді деген жоспар бар. Айта кетейік, форум аясында IT шешімдер көрмесі өтуде. Онда еліміздің инновациялық стартап жобалары өз өнімдерін әлемдік цифрлық алыптармен қатар тең дәрежеде таныстыруға мүмкіндік алды. Солардың бірі жақында жаңа жылдан бастап Алматыда енгізілген сергек жобасы. Бүгінгі жобамыз сергек комплексі. Бүгінгі күнге біз Қазақстанның 5 қалада жұмыс атқарып тұрмыз. Және де Ташкент қаласында пилоттық режимде проектіміз басталды. Және де Киев қаласына біз жобамызды көрсеттік. Жалпы экспорт біздің приоритетіміз. Бұл форум ол біздің үкіметтен бізге үлкен бір көмек. Өйткені біз тікелей біздің басқа мемлекеттерге біздің проектімізді көрсете аламыз. Айта кетейік, биылғы цифрлық форумның өз жаңалығы бар. Мәселен, бірер минуттардан кейін үздік компаниялар мен жобалар ең алғаш рет Digital Алматы Awards сыйлығымен марапатталатын болады. Бұл әрине үлкен жетістік. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Алматыдан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Гүлжан Көленқызы болатын. Елдегі жемқорлыққа толы салалардың көшін білім бастады. Бұл жайында бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев мәлімдеді. Өткен жылда қорытындылаған ведомство атқарған жұмыстардың нәтижесінде бірқатар мемлекеттік органдағы балықтың бетін ашқан. Мәселен, Маңғыстау облысындағы перзентханалардағы бала өліміне қатысты тергеу барысында өңірдің денсаулық сақтау саласындағы жүйелік олқылықтар әшкереленген. Жалпы былтыр елде сыбайлас жемқорлыққа қатысты 1717 қылмыстық іс тіркеліп, 1002 адам сотталды. Бүгін Алматыда Еуразиялық үкіметаралық кеңесінің отырысы өтеді. Оған Армения, Беларусия, Қазақстан, Қырғызстан және Ресей Федерациясының үкімет басшылары қатысады. Кеңесте қандай маңызды мәселелері қарастырылатын жөнінде тілшіміз Алмас Сәдуақас тікелей эфирде арқылы бізбен байланысады. Алмас, сөз сізде. Барымыз құрметті көрермен, саламатсыз ба, Азамат. Еуразиялық үкіметаралық кеңесі отырысында жалпы осы ұйымға мүше елдер арасындағы экономикалық қарым-қатынасты дамыту, сауданы жетілдіру, тауар айналымын арттыру, бірақ ең негізгі мәселе әрине кәсіпкерлікті дамытуға арналған қолайлы орта қалыптастыру, сондай-ақ шекарадағы фитосанитарлық талаптарды күшейту сынды мәселелер көтерілмек. Әзірге кеңес мүшелері өздеріне тиісті сұрақтарды пысықтап жатыр, ал негізгі отырыс түстен кейін өтеді. Қазір қызу дайындық жұмыстары өткізіліп жатыр. Жалпы бұл кеңесте екі бөлімнен тұрады. Кеңейтілген отырыста және өзара жабық отырыста біз негізгі үкіметаралық кеңесте айтылатын мәселелерді қадағалап бақылайтын боламыз және эфиріміздің алдағы уақыттарында таныстырмақпыз. Мен де әзірге осы. Азамат, сөз кезегі өзіңізде. Қадірлі көрермен, бізбен байланысқа шыққан әріптесім Алмас Сәдуақас болатын. Сондай ақ бұл жөнінде толығырақ біз қорытынды жаңалықтарда айтатын боламыз. Алматыда 70 адам коронавирус жұқтырды.
деген жалған ақпарат таратқан дәрігер ұсталды. Айта кетейік, әлеуметтік желілерде ақ халат киген ер адамның Алматыда коронавирус жұқтырды деген 70 адам туралы айтылған видео тараған еді. Кейін бұл мәліметтің денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері жалған екенін айтты. Тексеру іс-шараларының алғашқы сағаттарында видеодағы ер адамның жеке басы анықталды. Я признаю свою ошибку. Мен өз қатемді мойындаймын. 70-ке жуық адам туралы айттым. Достарымнан солай естігендей болдым. Осы қылығым үшін елден, халықтан кешірім сұраймын. Мұндай бейне жазбаларды салмау керектігін айтқым келеді. Алдағы уақытта мұқият боламын. Айта кетейік, жалған ақпарат таратқандар заң бойынша жауапкершілікке тартылады. Онда күдіктіге 3000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салу, немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру, немесе қоғамдық жұмыстарға тарту қарастырылған. Тақырыпты жалғастырамыз. Ақтөбеде коронавирустың инфекциясын жұқтырған адамдар бар деп жалған ақпарат таратушылар іздестіріліп жатыр. Олар Қытай Халық Республикасынан келген бірнеше азаматтан қауіпті дерттің анықталғаны туралы хабарламаны әлеуметтік желіде жариялаған. Ал бүгін дәрігерлер бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтынын мәлімдеді. Бұған дейін Қытайдың демалыс орындарынан оралған 5 ақтөбелік кейін облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында тексеруден өткен. Дәрігерлердің бақылауынан кейін екеуі үйлеріне жіберілді, ал қалған үшеуінен жедел респираторлық вирусты инфекцияның белгілері анықталған. Диагноз коронавирус не подтвердился. Коронавирус анықталған жоқ. Пациенттер жедел респираторлы вирус инфекциясы диагнозымен жеткізілген болатын. Кафедра қызметкерлері оларды қауіпті дертке қатысты да тексерді. Бірақ күдікті ештеңе анықталмады. Қазір кәдімгі тұмаудың да белең алған маусымы ғой. Жалған ақпаратты таратқан үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексімен қылмыстық жауапкершілік көп қарастырылған. Сонымен қатар Ақтөбе облысы полиция департаментімен қазіргі таңда осы жалған ақпараттарды таратқан азаматтарды анықтау жұмыстары жүруде. Шымкентте коронавирус инфекциясы бойынша ахуал бір қалыпты. Эпидемиологиялық жағдай қалалық әкімдіктің денсаулық сақтау басқармасы мен тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бақылауында. Сала мамандары сақтансаң сақ боларсың қағидасын ескеріп, халықтың шоғыр вокзалында жұқпалы індетке қарсы оқу-жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Дәл қазір әріптесім Нұрбек Байбосын теміржол бекетінен бізбен тікелей байланысқа шығады. Нұрбек, жаттығу жиыны қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, азамат. Жалпы ең әуелі айта кетейін, Шымкентте коронавирусты инфекция тіркелмеген. Бізге бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық қадағалау мамандары мен денсаулық сақтау саласының өкілдері осы мәліметті айта өтті. Ал оқу жаттығу жиыны осыдан бір сағат бұрын аяқталған болатын тұғын. Мұнда яғни іс-шара кезінде анықтау, тасымалдау, тексеру және карантинді ұйымдастыру бойынша іс-қимылдар пысықталды. Айта кетейін азамат, әуелі мамандарына тәж вирусын жұқтырғандарды пойыздан қарсы алды, сосын оларды арнайы бокстарға жайғастырып, стационарлық және қол тепловизорлармен тексерулер жүргізді. Мұндай оқу жаттығулар жалпы коронавирусты дер кезінде анықтауға және оның таралуын алдын алуға бағытталған дейді тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылаушы дәрігерлер. Қазір менің қасымда аталған департамент басшысының орынбасары Ғалымжан Мотайұлы тұр. Ғалымжан мырза, енді айта өтсеңіз, жалпы осындай шаралар, осындай жаттығулар қаншалықты нәтиже береді? Жалпы жүргізіліп жатқан мына оқу жаттығулардың барлығы, мына алдын алу шаралары, оның барлығы мына тиісті құзырлы мекемелердің барлығын бірге атқаратын жұмыстарын бәрі пысықталып, және де тіркелген жағдайда өздерінің жұмыстарында оңтайлы жүреді деп, нәтиже береді деп сенеміз. Енді эпидемиолог дәрігерсіз, оны білеміз, жалпы аурудың алғашқы белгілері қалай болады? Көрермен тұрғындарға енді бұл қазір қызықты ғой, соны да бір ауыз айта кетейік. Алғашқы белгілері ол дене қызуының көтерілуі, мына жөтел, жалпы ағзаның әлсіреуі болып табылады. Енді ол мына жалпы мына тұмау және жоғары респираторлық вирусты инфекцияның нағыз клиникалардың бәріне типтес болып өтеді. Сондықтан да қандай да жағдай болмаса да оны симптомдар пайда болғанда дәрігер көмегіне жүгіну керек. Бірінші дәрігерге бару керек дейсіз. Әрине.
Ал қаладағы ахуал қазір бақылауда ғой өзі. Жалпы ол күнделікті мониторинг жүргізіліп жатыр. Және де ол мониторинг нәтижелерінің бәрі дер кезінде денсаулық сақтау министрлігіне беріліп отыр. Жалпы бақыланып, қазір жағдай бір қалыпты. Рахмет сұхбатыңызға. Енді көрермендер үшін де айта кетейік, жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, бұл инфекция ауа тамшысы арқылы жұғады. Яғни сау адам науқас адамнан түшкірген кезде, жөтелген кезде және де ыдысын қолданған кезде бұл ауруды қабылдап алуы мүмкін. Қазір барлық шетелден келген азаматтар мынау Шымкенттегі медициналық ұйымдармен бақылауға алынған. Азамат, мендегі ақпарат реті осылай. Сөз сізге өзіңізде. Рахмет, қадырлы көрермен, бізден бірге Шымкенттен байланысқа шыққан әріптесім Нұрбек Байбосын болатын. Жаңалықтарымызда шетел ақпаратымен жалғастырамыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қытайдағы коронавирустың өршуіне байланысты халықаралық деңгейде төтенше жағдай жариялады. Ұйымның Женевада өткен жиында бас директоры осындай шешімге тоқтағандарын мәліметті. Оған бірнеше себеп бар. Ең бірінші, медицинасы кенже дамыған елдерге қолдау көрсету. Мұндай қадамға барудың негізгі себебі індеттің жаһанның әр жерінде көрініс беруі, әрі Қытайда кеңінен белең алуы. Санлитун Пекиннің ең шулы аудандарының бірі болғанмен, қазір мұнда адамдардың қарасы аз. Бұған елді шулатқан коронавирустан бөлек эпидемияға байланысты тағы 3 күнге созылған жаңа жылдық демалыстарда себепші. Әзірге демалыстан қайтатын Пекин тұрғындарының ағыны көбейген жоқ. Десекте аудандағы ірі сауда орталықтарында бет пердесіз жүруге тыйым салынған. Дүрлігі байқалмаса да карантинге байланысты қозғалыс шектелді. Той, тіпті жерлеу рәсімі сынды адамдар көп шоғырланатын барлық іс-шаралар уақытша тоқтатылды. Билік өкілдері тұрғындарға аса қажет жағдай болмаса, үйден шықпауға кеңес береді. Мен қорқамын, бірақ бұл біздің отанымыз үшін қиын мәселе емес. Себебі біздің ғылымымыз қазіргі індетті жеңе алады деген ойдамын. Барлығы осы күресте күш біріктірді. Біз өз елімізге сенеміз. Біздің өмір салтымыз айтарлықтай өзгере қойған жоқ. Бар болғаны өзіңе және айналаңдағыларға сақ болу керек. Ел жаңалықтарына ойыссақ, Шығыс Қазақстанды құтқарушылар өзен көлдердегі мұз көбесін сөгу шараларына әзірленіп жатыр. Қазір осыған орай арнайы жоспар да бекітілді. Тек Бесқарағай ауданында өтетін мұндай шараға 28 миллион теңге жаратылады деп жоспарланып отыр. Төтенше жағдайлар қызметінің пайымдауынша, биыл өзендерде мұз кептелсе ертерек басталуы мүмкін. Өйткені өңірде қазір аяз болғанмен бірнеше күн бұрын сынап бағанының көтерілуі тіркелген. Сол себепті сақтық шараларына кірісудің артықтығы жоқ дейді олар. Жалпы облыс бойынша 100-ден астам елді мекенді су басу қаупі бар. Ол жақта 14 мыңдай адам тұрып жатыр. Қазір ең қатерлі деген 41 участок басты назарға алынды. Өлкеде мұз қабаты жұқарып қалған. Бұл аймақтағы барлық дерлік су қоймаларынан байқалады. Сондықтан адам өмірі үшін үлкен қауіп. Әсіресе қыста балық аулауды сүйетін тұрғындарға осы уақытта аса сақ болуды ескертеміз. Мұз бетіне шықпай тұрып, қарапайым сақтық ережелеріне мән берсе дейміз. Биыл Ақтөбе облысындағы елді мекендерді ауыз сумен қамту жұмыстары қарқын алмақ. Қазірдің өзінде қаржыландырудың қажетсініп тұрған 18 жоба дайын. Іске асса өңірдің 10 ауылына су жетеді. Нәтижесінде Әйтеке би, Ырғыз, Шалқар және Ойыл аудандарының мыңдаған тұрғындары орталықтандырылған ауыз су желісін пайдаланады. Бұдан өзге биыл 7 елді мекеннің құбырын жаңғырту көзделген. Бұл мақсаттарға республикалық бюджеттен 6,8 миллиард теңге бөлінеді дейді мамандар. Қаржы көлемі былтырғы жылмен салыстырғанда әлдеқайда көп. Жалпы алғанда үлкен елді мекендердің бәрі ауыз сумен қамтылуға болуға жақын. Көпті қалған жоқ, көбісі жаңа шағын елді мекендер. Ақтөбе облысы бойынша 23 жылға дейін жоспар бар. Бүкіл елді мекендерді қажетті ауыз сумен қамтамасыз етуге. Бастарынаның түскі жаңалықтары осымен тәмәм. Аман сау болыңыздар.